Нуржан, по сөз өрдіңіз. Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, Кеңжылойдың құрметті тұрғындары, жан-жақтан келген меймандар. Мына келелі жиын құтты болсын. Осы шаруаның басы қасында жүрген мына ислам ағамызға, мына Ақтөбеде игілік ағаларымызға, мына осы кештің тізгінін ұстап отырған Мейірхан ағаларымызға Алланың берекеті болсын. Жаңа баяндама жасаған азаматтарды берекет табыңдар. Аққали, сендерге айтасың. Айда, әбілсей. Енді бұл мәселені өздеріңіз біліп отырсыздар. Бұл үлкен мәселе, алапат үлкен мәселе. Бұның бәрін қазып қазір түгел түгіжіктеп жата алмаймыз. Уақыт қысқа, уақыттығы сөзі қысқа кетіп барамыз, ол қысқа деп қасым айтқан. Бұл қазіргі уақытты білесіздер ғой, өте қысқарып кеткен. Ал енді бірінші мәселе, біздің бір айқында болатын мәселелеріміз, кешегі 20-шы ғасырда біз апатқа неге ұшырадық? Енді адамзат ұшырады әрине апатқа түгел. Ол апаттан тыс қалған адамзаттың әулеті жоқ, бірақ соның ішінде аса ұшыраған ұлттың бірі қазақ. Оның себебі, бірінші себебі меніңше рухани бірліктен айырылып, рулық жікке бөлініп, ұлттық деңгейге көтерілер алмай қасқиып сорлап қалғанымыздың кесірі. Сондықтан міне қанша кешегі ғасыр басында осыдан 100 жыл бұрын Ахмет Байтұрсынов қазаққа сүйінші сұрап еді, алхамдулилла 6,5 миллион қазақпыз деп. Содан 28 жыл өткенде 1,400,000 ғана қазақ қалды осы топырақта. Қандай жұтқа ұшырағандарыңызды содан біле беріңіздер. Ал енді оның ар жағында мына телефон мәселесін тоқтатыңыздар. Бір жарымен айналсақ. Мына жаңағы бірінші кезекте біз тәуелсіздік үшін күрес дейтін мәселенің басында кім тұр, ортасында кім тұр, соңында кім тұр деген нәрсені айқындап алуымыз керек. Біздер қазір жоңғарға қарсы жер бетінен жойылып кеткен сол жоңғарға қарсы ғана соғыстарымызды дәріптеп қазақты оның ар жағында, оның бер жағында тарих болмағандай бір күйге түстік осы кешегі тәуелсіздік алғалы бері. Тәуелсіздіктің эйфориясы есіріктеніп, әрқайсымыз өзіміздің аталарымызды төрге сүйреп, төбеге сүйреп, әбден әлекке қарып жүрміз әлі. Соның кесірінен Әбілқайыр қазақтың ұлығаны. Күллі 300-дің баласы әрқайсының өзінің әулет ата бабасы менен және ұрпағымен бүгінгі өмір сүріп жатырған ертең келетін ұрпағыменен қарыздар ұлы тұлға Әбілқайырға қиянат қылып келе жатырмыз. Себебі сол баяғы 100-шылдықтың, рушылдықтың, ершілдіктің дерттері. Орысқа байлап берген бізге сатқындық жасаған деген мәселе ашық айтылып баспасөз бетінде ұят, өте ұят мәселелер болды. Енді бұны біз кешірейік. Қанның әруағы есірсе, Құдай ұрған оңалады, әулие ұрған оңалмайды деген Әбілқайыр ханның басындағы ағашты кесемдеп қанаққанын көрген кеше кеңес үкіметінің адамдары. Құдай сүйтіп көрсеткен өзінің ұлық құлдарын қандай болатын, дәрежесінің қандай екенін. Міне тәуелсіздіктің күресінің басында орысқа қарсы тәуелсіздік, орыс империясына қарсы ұлт азаттық күресінің, тәуелсіздік күресінің басында Әбілқайыр хан тұр. Ол бір мәселе. Бұны бүкіл қазақ түгел мойындаған күні иншалла біз рухани жаңғыра бастайтын болсақ керек. Ал енді осы күрестің айналасындағы ұлы тұлғаларда бір үлкен жатқан тың қопарылмай жатқан. Соның басында әрине біздің Бопай апамыз да тұр. Бопай апамыздың бабасы жайығұлы Әлмұхаммед Әлменбет. Айтқан екен төрт баласы туралы баға бергенде оғызшылар бәрі сыншы, әке балаға сыншы, оғызшылардың бәрі сыншы. Бұрынғының бәрі әулие деп мәшекең жазады ғой мәшһүр жүсіп. Табынайым көгінайдар ер болар, зорбайым іргесіне мал айналған бай болар, дәулет айналған, көң айналған іргесіне, көң үйілген. Шоңайым алдына ел ерілген би болар, үшеуінің ортасында әуегімнің де көңілі жай болар деп. Сол табынай көгінайдар табынай батыр, қазіргі тарихи соңғы деректер бойынша табылған Алаштың алтын сарайы, сарай ағамыздың мәліметтері бойынша тапқан
Тұрау 1627 жылы Алтай тауында еңсегей бойлы ер есім Дүрбін Ойратпенен соғыс салғанда 100 мың қазақтың қорын бастап барып, ішінде әрине қырғыздар да болды. Сол шайқаста Табынай қана қашқан ойраттарды қуып жүріп, Табынай батыр Қақасияда қазіргі дүние салған, опат болған. Сол Табынай батырдың ұрпақтарының бәрі түгел батыр болды. Енді бүгін жоқ шығар, бүгінгі соңғы батыр Нұрмұхан Жантөрин, қазақтың ұлы актері. Сол кісінің Сүйіндік батыр деген баласы, сол Сүйіндік батырдан екі қызы болған, Қанай деген, Бопай деген, Бәтиме әрине Қанай Адайдың Сүйіндік руы Қосай бөлімінен. Соның Бөгілі, Құдайназарұлы Бөгілі деген кісінің жары болған, Құдайназардың жары болған, одан Бөгілі ұлы Құдайназардың жары болған, одан атақты Қарпық би туған. Сондай-сондай, енді бұның бәрін айта берсең ұзаққа кетіп қаламыз. Менің айтайын деп тұрғаным, Бопай апамыздың өзінің ауыз екі таланың тарих намасы бойынша да жеткен әңгімелері көп, орыстың архивтерінен де жеткен материалдар көп. Бопай апамыздың қандай тілді адам болғаны, жаңағы сөйлесі ішін әрбір сөзі құрсағын қызылаған қылып аузынан жалын болып шығатын кісі екені, жаңағы ері асылтекті Қазы Сұлтаны Әбілқайыр ханға баламыз, үш баламыздың қайсын хан қыламыз деп кеңес сұрағанда айтатын, Нұралыны хан қойсаң, ат үстінен сиерсің, Ералыны хан қойсаң, мауды шапан киерсің, Айшуақты хан қойсаң, хан қылсаң, дұшпанға күнде тиерсің деген бағасы өз балдарына берген. Осы үшеуінің үшеуі деп болды және, ол қандай әулие ана екенін біле беріңіздер. Сондай ақ ана Неплюевке Әбілқайыр ханның кегін бұлтарақтатып, енді өз қолдарымен өлтіргеннен кейін белгілі ғой олардың бұлтарақтататыны. Соған жазған хаттарында бар мысалы. Лаулаған өтті су сөндірер дейді Бопай апамыз. Бірақ біздің қайғымыз судың өзін өртеп жіберер дейді. Қазіргі классик жазушылардың қаламын әліппейтін тіркестер ғой енді. Ал енді Әбілқайырды әрине орыс патшалығы қапияда өлтірді. Оның бәрі тарихи деректері бар, фактілері бар. Жаңағы Тұрсынұлы Барақ Сұлтанға бірінші 100 сом ақша беріп, одан кейін арабы арғымақ сыйлап, одан кейін алтын қылыс сыйлап, одан кейін кіші жүзге Әбілқайырдың оны қан қылам деп өлтірткені, оның бәрі қазір белгілі. Бесенеде сол ендігі мәселе сол кекті қалай қайтарды деген мәселенің үстінде көп жаңа Әбілсейіт ініміз бауырымыз бұл үлкен мәселе деп оны уақыттың тығыздығына байланысты айтпай кетті. Енді мен де соның бәріне түпжіктеп маман тарихшы болмасам да осы қазақтың тарихына сергек қарап жүрген азамат ретінде, сергек қарайтын азамат ретінде, адам ретінде азамат дәрежесіне көтеріле қалған жоқпыз, әлі адам дәрежесіне де көтеріле қойған жоқ шығармыз. Жалпы сондай пенде ретінде мен де осы біраз мәселені шұқыдым. Енді соның ішінде даланың ауыз екі тарих намасы деп ақселеу марқұм қосқан термин бар. Бұл даланың ауыз екі тарих намасы бойынша жазба, бізде қалған жұрым-жұрым жазбаға тарих нама бойынша біздің осы міне Адай елінде бірнеше жаңағы жеті жоқ дейтін бар, үш назар дейтін бар, жеті қайқы дейтін бар, бес жүйрік дейтін бар, алты тақтақ дейтін бар, үш қорлы дейтін бар, үш сорлы дейтін бар, осындай бар адамдар. Сол алты тақтақтың бірі Тәттімбетұлы Еңсеп деген кісі болған. Ол мына Мақаш правительменен дос болған, енді ұзаққа кетіп қалармыз әңгімесін қозғай берсек. Ол Мақаш Еңсеп тақтақтың киіз кітап деген кітабы қалған. Сол Алшекең сол күні киіз кітапты оқып қалған адамның соңы. Сол киіз кітаптан алған мәліметтерін кейінге жеткізген Алшын Меңдәлиев. Ал енді сол Еңсеп тақтақ, мысалы Тәттімбет Қадыршенің баласы, Қадырше Арғынбай батырдың баласы, Байбарлы Арғынбай батыр, Медет Арғынбай батыр Әбілқайырдың кегін алған төрт батырдың бірі. Шотан Назарұлы, Қонай Кенжұлы, Арғынбай Байбарлы, Айбас Арыстанбайұлы. Айбас Арыстанбайұлы Бопай апамыздың інісі, немере, немелтай інісі. Қарнақта енді осы мәселеде тарихшылар, маман тарихшылар мұндай дәлел архивте жоқ, анау мынау деген сияқты әңгімелер айтады, бірақ біздің далалық ауыз екі тарихнама киіз кітаптар арқылы жеткен мәліметтер бойынша сол төрт батыр Бопай апамыздың тапсырмасымен барып Қарнақта Тұрсын ханның сақалын күзеп, кім Барақтың Тұрсынұлы, сақалын күзеп
Мына адамның, мына құлағының жұмсақ бөлігін әйелдікін сырғалық дейді, ер адамдікін азандық дейді. Азан шақырғанда мына құлағың тұратын, қолының са бармағың тұратын жері. Мынаны тілгенде ер адамның мынасын тілсең, ол әйелге теңеледі екен ғой. Бұл сырғалық қайналып кетеді екен. Осы құлағын тіліп, сырғалығын, азандығын сырғалық қылып, басын шаңбақтап тіліп, бес қаруын алып, асасын алып, әйелінің қанымдық белгілерін алып, әйелінің бұғымын кесіп, туғырлығын тіліп, атын тұлдап кеткен төрт батырдың еңбегін мен қангегі деген дастанымды жаздым мынау. Сол дастаннан бір әр жерінен бір екі шумақтан үзінді оқып кетейін. Көктеме қара киіз ағар-дақыр жел сынып бітіп деп самалға тіл, көктеуге кеше ғана көшіп қонған жығылмай қаратуы қанұрда тұр. Қанұрда орда деген аты ғана, ордасын отын қылған нәті қара, орынсыз күлкесі түлсе балалардан үлкендер жөнеледі жегі бала. Бір тылсым мұңжайлаған ұл орданы төгілген өзен сынап мұнардағы, қайғысын қазақ елдің қаза қылып көп жылқы кісінейді қынардағы. Орданы зілғайғы тұр шөкілеткен, зілғайғы зілзаладай төтенеткен, жыртудан қорқатындай мұң пердесін жолаушы еттен келіп кетедіппен, баяу кел, әруақ сыйла қатты келмей, жаяу кел, қанды сыйла атты келмей, құдайы тақты беріп бақты бермей, орда тұр алпыс басты ақтыгердей, көтерген көк жүйектен күн үйегін, сағынған құстар кепті жыл үйегін, жұтып тұр бар дыбысты қара орда тіл ұйып қалғансыңды дүниенің. Баладай шығынбайық шетке қашып, жігітпіз жер ортадан кеткен асыр, енейік елмен бірге енді бізді есігін қаралы үйдің еппен ашып деп, содан ары қарай Әбілқайыр ханның ордасын суреттейм, сөйтіп, сол орданың ішінде алдымда алтындалған Қыдырмай босағадан төр көтеріп, Қыдырмай босағада төр көтеріп, қан мүлкін тауысарма пенде теріп, алдымда адыра қалған тақтыр өкен ғайыптан әкелгенде жел көтеріп, алдымда алтындалған тақтыр өкен қасында есі жоқ бақтыл өкен, қарайды жері жоқтай үңірейіп талайдың көзін жұтқан тәтті мекен, қағардай ем қайды деп қанатын жай, шегіндім тақ қасында қала тұрмай, тақ қалды төрттегандап сәлшідасан соңынан иесінің шабатындай. Япырмай айналаға абай қылмай, қарағам хан ордасын қалай қыңбай, естісем тұр өкенмен ордышынды толқыны мұнар жап қана қайдындай. Толқында сынық қанат қаралы қу десе де сері самал сананы жу, қымтайды қауырсының қайта-қайта көргендей көкті менің самалын у. Қара қу әппақ бопай айдындағы сүймейді қайғырғалы қайғырмана, күні жоқ көңіл көзден мұңғырғаған қазақтың қасарысын. Байғылғалы бозбұла боздайды да отырады бозмая боздағынан айрылғалы деп-деп келіп, Әділ Сұлтанды шақырып, төр күніне жібереді ғой адайға. Сөйтіп, мына бозмаяны жетектеп барда бүкіл менің төркімнің алдында ат үстінде тұрып шалып жіберді дейді ғой қанжармен. Бозмаяны шалып жіберді, ештеңе айтпай кейін қайтып кетті. Сөйтіп, төр күні түсінеді, Абыз Әтембекұлы, Саназар Құдайназарұлы деген кісілер бастап, жаңағы төрт батыр бар ханның ордасына барып, сол жерде бопайдан тапсырма алып, төрт батыр өзінің ісін орындап, Барақ Сұлтан нәтижесінде ұшып өледі 50-ші жылы. Ал енді оның бәрін мен енді сипаттап жатпайын, түндік жабу немесе қанмен қоштасу деген соңғы бөлімнен. Қайыр қош, бұл әңгіме бітті делік, аяғы осындай боп шықты келіп, шындықты шыңырауымнан шығар алмай жүредім көптен бері түрткі көріп. Күпті болып, жүргіндер ақиқатқа түрткі беріп, кеземей қаруларын кілттін өріп, түсінер шықты көріп, кірпігімнен түңілер жүрегімнен түкті көріп. Әркім кеп жоқ жермен балашқанда жаутаңдап қотырушым қараспанға, сұрамай бұл оқиға жайлы менен көп білгіш жоқ бұлайлап таласқанда. Хан кеше өліпті ғой, жо-жоқ бүгін сан қилы ізге салды дерек қырын, мен бүгін білем шынын айттым міне алдында не дімдінің не беттінің. Хан өлген, жасырды да өшті кейпін, жоғалды мұрасы да достын өйтін, жылаған мәжінін талды хан басында халықтың көз жасына өсті дейтін. Көн құра мал жайланған сәнді кеште, үлкендер айтып кеткен әңгімесі де баяғы Әбілқайыр басын өскен, қан шығып кетеді деуші талды кесте. Ал бүгін кім кеспей жүр қан шығарып ағады сүйегімнен, зар шұбалып, бүгіннің барақтары бауыздап жатыр қайтадан қанды көрден аршып алып. Күнілер айтып кетті көзі көрген, ол барақ өз жазасын өзі берген, жазасыз мазасы жоқ бүгінгілер жерінде бауыздамақшы кезі келген.
өткеннің күл қоқысын қаузап теріп, мұстан жүр істен шыққан жау жат көріп, жинайлы жат қолынан арзан бедел өспесін, өнбес шарды даулап көріп. Ұлт болып, қорғау көрек, ұлысыңды ұлыны қорғау көрек заузат болып. Тарих тоғанақты тас керуен біздерден қалған мәңгі аулақ шығып, немесе аулақ төріп, бір кер тағыс үшкен қандығақтан заулап келіп, бұйда мен бұғалығын қолым ұстап, түнедім тарғылдызде әруақ қонып. Жалғанға жанаспаған арлөлеңім, ұсынды алдыңызға бар дерегін, жырымның жықпылынан қалқып шыққан, мен кейде бос сүлделі қан көремін, үстінде бопай апам жоқтау айтып бауыздалып, боздап жүрген нар көремін. Аман бол, көрерінгі арлөлеңім, арлөлеңім. Айта кететін мәселе жаңағы, барақтың жаңағы шаруасын бітірген кезде, кімсің деп сұрақ қояды барақ. Сол жерде Шотан атамыз айтты дейді, танысаң адайыңмын, танымасаң құдайыңмын деген сөз сол жерде айтылды дейді бұрынғыдан. Ал атаңның аруағы елім. Рахмет болсын, осы басы болсын, анамызды, бабамызды құрметтеудің. Рахмет сөйтті. Ал енді мынау біздің уақытымыз